Жалғастырамыз. Атом электр станциясының құрылысы бойынша республикалық референдумда 12 миллион 244 683 адам дауыс беру құқығына ие. Мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы жағдай жасау жұмыстары қолға алынып жатыр. Мәселен, көру қабілеті нашар адамдарға тактикалды тақталар мен құлаққаптар, кабиналар және қаріп тануға арналған трафареттер ұсынылады. Елде Брайл қаріпін меңгерген 2359 зағип жан бар. Бұл көрсеткіш жалпы мүгедектігі бар дауыс берушілердің 8,13%-на тең. Тағы дауыс беру учаскелерін жарықтандыру, бюллетендерді дайындау, онлайн сервистер өңірлердегі дайындық жұмыстары қарқынды. Бүгінде АҚШ, Түркия, Армения, Молдова және Әзірбайжан елдерінен 13 байқаушы аккредиттелді. Ал тәуелсіз мемлекеттер достастығы атқарушы комитетінен 50 байқаушы қатысады. Референдумға байқаушы ретінде қатысу туралы бастама әлі талқылануда. Жұмыс Қазақстан Республикасының заңнамасында және достастық шеңберінде қол қойылған құжаттарға негізделеді. Қорытынды құжатты дайындау үшін үйлестірушілер кеңесі құрылады. Оның құрамына байқаушылар тобының жетекшілері кіреді.